Сириядан солтүстік Иракқа бір аптаның ішінде 30 мыңдай босқын өтті. Олардың дені күрттер. Күрдістан үкіметі қазір квота бойынша күніне 3 мың адам қабылдап жатыр. Халықаралық гуманитарлық ұйымдардың есебіне қарағанда көш тоқтамаса алдағы бір айда Ирак асқан босқындар саны 100 мыңға жетуі мүмкін. Сириядағы азаматтық соғыстан қашқан адамдардың көбі Ирактың теріскейіне жүдеп жадап әрең жеткен. Олардың ішінде өзегі талған, шөліркеген балалар көп. Айтуларынша Сириядағы жағдай өте ауыр. Күнде зымыран атылып, бомба жарылады. Оның үстіне нан тапшы, электр жарығы берілмейді. Айта кетсек, 2011 жылы араб көктемі революциялар басталғалы Сирияның өзінен 1 миллион 900 мың адам көрші мемлекеттер аумағынан пана тапқан.